Баршаңызға сәлем, достар. Бүгін біз торт с сухофруктами пісіреміз. Всем доброго времени суток, друзья. Сегодня мы будем печь торт с сухофруктами. Барлық қажетті заттардың тізімі видеоның астында жазылды. Все необходимые ингредиенты прописаны в описании под видео. Торттың қамырын илейміз. Готовим тесто для торта. Майлығы 8,5%, 1 банка құйылтылған сүт. 1 банка сгущенного молока жирностью 8,5%. 3 дана жұмыртқа қосамыз. Добавляем 3 яйца. Бөлме температурасында жібіп тұрған 100 грамм сары май. 100 грамм сливочного масла комнатной температуры. Барлығын біркелкі масса болғанша араластырамыз. Взбиваем до однородной массы. 10 грамм көкнар, 10 грамм мака, 10 грамм қопсытқыш және 185 грамм ұн, 10 грамм разрыхлителя и 185 грамм муки. Диаметрі 22 сантиметрлік жұқалап корждар жаямыз. Бізде 7-8 корж шығады. Формируем коржи диаметром 22 сантиметра. Тесто распределяем равномерно по всей поверхности. У нас получается 7-8 коржей. Корждарды духовкада пісіреміз. Корждар өте жылдам піседі, сондықтан оны қарап отыру керек, күйдіріп алмас үшін. Коржи выпекаем в духовке. Коржи выпекаются очень быстро, поэтому необходимо проследить, чтобы они не подгорели. 5 грамм желатинді 35 мл суық суға езіп 40 минутқа қойып қоямыз. 5 грамм желатина разводим в 35 мл холодной воды и оставляем на 40 минут. Корждарымыз пісті, енді оларды толық суыту қажет. Коржи испеклись. Теперь необходимо, чтобы они полностью остыли. Корждарымыз толық суығаннан кейін кремді жасауға кірісеміз. Как только коржи полностью остынут, приступаем к приготовлению крема. 500 грамм 33% клегей, 500 грамм сливок жирностью 33%, 50 грамм қант, 50 грамм сахара. Қант пен клегейді біркелкі масса болып қант еріп, клегей өзінің формасын ұстағанша дейін миксерлейміз. Сахар и сливки взбиваем до тех пор, пока сахар растает и сливки не станут держать свою форму, то есть до стоячих пиков. «300 грамм 20% қаймақ қосамыз. Добавляем сметану 20% жирности. «300 грамм қойылтылған сүт қосамыз. Добавляем 300 грамм сгущенки. «70 грамм мейіз, 70 грамм курага, 70 грамм грек жаңғағын қосамыз. Добавляем 70 грамм изюма, 70 грамм грецкого ореха и 70 грамм кураги. Креміміз шамалы сұйықтау болып шығады, сондықтан оған желатинді қосамыз. Желатинді микроволновый печте 20-30 секундқа қойып аламыз, сосын кремге қосып, жылдам біркелкі масса болғанша араластырамыз.
Крем у нас получается немного жидковатым, поэтому к нему необходимо добавить желатин. Для этого необходимо желатин в течение 20-30 секунд прогреть в микроволновой печи, потом залить его в крем и тщательно перемешать до однородной массы. Тортты жинауга кірісеміз. Приступаем к сборке торта. Ең бірінші коржды қоямыз, бетіне крем жағамыз, сосын тағы да корж, тағы да крем, сөйтіп біткенше қайталай береміз. Барлығын жинап болғаннан кейін тортты салқын жерге 4-5 сағатқа шығарып қою қажет. Вначале кладем корж, затем наносим крем, затем еще корж, крем и так до полного сбора торта. После окончания сбора торта торт необходимо вынести в прохладное место на 4-5 часов для пропитки. Тортымыздың кремі сіңді, енді өз қалауымыз бойынша әрлейміз. Торт пропитался, теперь его необходимо украсить по своему усмотрению. Мен тортты вафельный крошкамен әсемдедім. Оның рецептісі келесі видеода. Я украсила торт вафельной крошкой. Рецепт вафельной крошки в следующем видео. Мінекей достар, біздің торт с сухофруктами дайын болды. Друзья, наш торт с сухофруктами готов. Бізде өте дәмді және өте тойымды жұмсақ торт шықты. У нас получился очень вкусный, очень сытный и очень мягкий торт. Каналыма тіркелуді, комментарий қалдыруды және видео рецепт ұнаса, онда лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі видео рецепті кездескенше сау болыңыздар. Не забывайте зарегистрироваться на мой канал, оставлять комментарии. И если вам понравился видеорецепт, то поставьте, пожалуйста, лайки. До встречи в следующем видеорецепте. До свидания.